Спорт әлемінен ақпар. Қаладағы Абылайхан атындағы нөмірі 140-шы орта мектебінің базасында халықаралық отбасы күніне орай спорттық шара өтті. Эстафеталық сайысқа оқушылар мен ата-аналар қатысып, салауатты өмір салтын ұстанатын жанұялар анықталды. Қалалық отбасын қолдау орталығы ұйытқы болған эстафеталық сайыста 8 отбасы сынға түсіп, олар 4 кезең бойынша бақсынады. Салауатты өмір салтын ұстанған жанұялардың барлығы көп балалы отбасылар. Жарыс ережесіне сәйкес оқушылар мен ата-аналар түрлі кедергілер арасымен жылдамдыққа жүгіріп, мықтыны анықтады. Тартысты дода қорытындысы бойынша бірінші орында Отарбаевтар отбасы жеңіп алды. Жігеровтер жанұясы екінші орынды иеленсе, Қалжановтар отбасы үшінші орында місе тұтты. Жарыс соңында барлық қатысушыларға арнайы алғыс хатпен кубок және естелік сыйлықтар табысталды. Жалпы бұл күні сайысқа қатысушылар тек бой сергітіп қана қоймай, отбасы ұйымшылдығын қалыптастыру ауызбіршілігін арттырды. Ұйымдастырушылар мұндай шараларды алдағы уақытта да жиі өткізіп тұруды дәстүрге айналдырмақшы. Жыл сайын тақырыптарды өткізіп жатыр. Алдыңғы жылы мен және менің отбасым деген тақырыпта өткізіп жатыр. Қазір отбасылық спорттық эстафета тақырыбы өткізіп жатыр. Отарлаевтар отбасы көптеген жетістіктерге жетіп жатыр. Жыл сайын кереметтей жоғары деңгейде өтеді деген сенімдеміз. Сайысымыз өте керемет өтіп жатыр. Көзім көп балалы анамын. Сайыс жақсы өтіп жатыр. Отбасыммен келіп, бағымды сынап, бала шағаммен келіп өсіп, жарысқа қатысып отырғаным бар.